Ал елімізде бірнеше жылын және денсаулығын әскери салаға сарп етіп қазір ескерусіз қалған 700-дей зейнеткер бар. Олар қорғаныс министрлігінің де бас ауруына айналған себебі баспана мәселесімен өтемақыларын шешіп беруді сұраған зейнеткерлер үнемі хат жолдайды екен. Ал министрлік өкілдері олармен алғаш рет Алматыда кездесті. Үй бермесе, мысалы әскери уақытында үй бермесе, ақшасын төлеу керек. Не ақша да жоқ, не үйде жоқ. Сол мақсатпен келіп отырмыз. Сол мына команда составқа жеткізейік деп. Енді жеткізу көріп отырсыздар, қалай жеткізу, енді есікті ашпай жауып отыр. Арман Омарбаев 17 жыл Талдықорған гарнизонында әскери қызметте болған. 5 баланың әкесі қазір туыстарын паналап жүр. Алматыға қорғаныс министрінің орынбасары келеді деп алып ұшып жеткен беті, бірақ әскери бөлімге кіре алмай есік алдында біраз бөгелді. Ал біздің түсіру тобымызды іштегі жиынға мүлдем кіргізбеді. Құпия кездесудің аяқталуын 3 сағаттан аса күттік. Әр аймақтан жиналған әскери зейнеткерлердің мұңы ортақ. Шыңғырып жандаушы шығып жатқан, сол компенсация, тұратын жер жоқ, тұрып жатқан үйден де шығарамыз деп жатыр. Қанша қағаздар жіберіп жатыр. Не докторға қара алмаймыз, гражданский докторлар алмайды, госпиталға 20 жылдан стажыңнан алады, сонда біз қайқа баруымыз керек. Шикілігі көп, себебі зан жүзінде жазылған әр қалаған жеріне барып аласын деп, алайды олай емес. Бір ғана Алматыдан 12 пәтерге, бір ғана Алматы, 300 адам бір үйге жанағы үміткерлер, ол келіспейді. Туған жеріне, кіндік дамыған жеріне қайту еліне деген, ол арман орындалады деген ол екі талай сөз. Министр орынбасарымен тілдесуге 100-ге жуық зейнеткер келген. Басым бөлігі көп балалы әрі баспанасыз, тіпті әскер қатарынан денсаулығы сыр беріп шыққандар көп. Жанайқайын жоғарыға жеткізе алмай жүргеннің бәрі заң өзгергенде ешқандай санатқа енбей қалғандар. Ал қорғаныс министрлігінің өкілі мәселені шешуге талпынамыз дейді. Олардың қазір қойған талаптар енді ақшалай өтемақы төлеу деген мәселесі. Сол мәселе қазір қаралады, қаралып жатыр. Өйткені алдағы тағы бір топ құрылып, сол мәселелерді барлық мемлекеттік госорғандармен қаралады. Жылдық бюджеті 500 миллионнан асатын қорғаныс министрлігі жабық қалашықта тұратын әскерилер өзге жерден үй ала алады деген норма енгізген, бірақ зейнеткерлер ондай үйлердің бағасы тым қымбат немесе әбден тозығы жеткен дейді. Ал 700 зейнеткердің мәселесін шешуге тырысамыз деген министрлік 2021 жылдар өзгеріс болуы мүмкін дегенді хабарлапты. Жарас Ниязбек, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.